Ұйғыр ауданында суды үнемдеп пайдалану технологияларын енгізу жұмыстары ақсап тұр. Атқарылған шаруа небәрі 2,7% құрайды. Бұл туралы облыс әкімі Марат Сұлтанғазиевтің өңір тұрғындармен жүздесуінде мәлім болды. Басқосуда тағындай өзекті мәселелер талқыланды. Сюжеттен көрелік. Қыркүйек басталғалы ұйғыр ауданынан шыққан сібір жарасы облыс тұрғындарын алаңдатып отырғаны жасырын емес. Десе де күйдіргіден зардап шеккен адам жоқ. Есептік кездесуде сөз алған аудан әкімі Бота Елеусізова үлкен Ақсудағы жағдайдың толықтай бақылауға алынғанын тілге тиек етті. Десе де ветеринарлық салаға облыс тараптан қолдау қажеттігін де жасырмады. Бірінші қыркүйек күні үлкен Ақсу ауылдық округінің тұрғындарынан сібір жарасының белгілері анықталуына байланысты ауданда жедел жұмыс тобы құрылып, алдын алу шаралары шұғыл қолға алынды. Сібір жарасының алдын алу үшін қарастырылған арнайы алгоритм бойынша жұмыстар жалғасуда, қазіргі таңда үлкен Ақсу ауылына карантин шаралары енгізілді. Аудан бойынша 14 ветеринарлық пункттің тек Шонжы ауылында ғана өз ғимаратында отыр, 13 ветеринарлық пункттің жеке ғимараты жоқ. Жалпы адамдар мен жануарлар арасында аса қауіпті жұқпалы аурулардың таралмауына және облыс аумағында эпизоотиялық тұрақтылықты қамтамасыз ету мақсатында осы 13 ауылдық округте ветеринария мамандарына қызметтік ғимараттар салып беруге ықпал етуіңізді сұраймын. Есептік кездесуде сөз алған облыс әкімі Марат Сұлтанғазиев ұйғыр ауданында ауыл аманаты бағдарламасының ойдағыдай қолға алынып жатқанын атап айтты. Әрі ауыл шаруашылығы товар өндірушілерінің өзге өңірлермен салыстырғанда белсенді екенін де тілге тиек етті. Десе де көп ұзамай ел бойынша су тапшылығы туындауы мүмкін. Ал Қарадала төсінде су үнемдеу технологиясын енгізу бойынша атқарылған жұмыстар көңіл көншітпейді. Аудан жауаптыларын осы бағытқа баса назар аударуға шақырды. Су үнемдеу технологиясы облыстағы барлық суармалы жердің 14%-не ғана, ал Ұйғыр ауданында не бары 2,7%-не ғана қолданылады. Әрине, бізде жылдан жылға су тапшылығын сезіп тұрмыз, сол себептен бұл жұмысты дұрыс атқару керек. Бүгінгі күнде үкімет тарапынан 50% субсидия беріледі, жергілікті бюджеттен тағы да 30% беріледі. Тек 20%-пен жұмыс істеп кетуге шаруашылықтардың мүмкіндігі бар. Суару жүйелеріндегі су шығынын біз бүгінгі күнге шығын 60%-ке дейін соны үнемдеуіміз керек. Әрине, су жетпейді деп бағана да біраз сұрақтар көтерілді. Мынау Жетісу вольфрам суды алса қалай болады деп. Бәрін дұрыс десек, су барлығымызға жетеді. Артығымен қалады. Табиғатқа да, мынау шаруашылықтарға да. Кездесуде жиналған қауым облыс әкімінің баяндамасын тыңдап, атқарылған шаруаларға ризашылықтарын білдірді, ал кейбір талап тілектерін де жасырып қалмады. Сұрақтардың басым бөлігі әлеуметтік салаға тиесілі. Біздің Шонжы ауылында бір 7 жыл болды. ФОК дейміз, физкультурный оздоровительный комплексті құрылыс бастаған. Құрылысты салып, енді бір 60% бітіп қалған құрылысты. 3-4 жыл болды, сол құрылыс орнынан қозғалмай тұр. Соған бір көмек берсеңіз, сол құрылысты бітіріп, соған біздің халық мына Шонжыда жасап жатқан жастар барып, денсаулығын жөндесе. Рахмет сізге. Аудан тұрғындары тарапынан қойылған бұл сұрақ баршаның көкейінде жүргені анық. Облыстық құрылыс басқармасының жауаптысы биыл жыл соңына жеткізбей жобаны қайта қолға алу үшін барлық жұмыстарды атқарып жатқанын жеткізді. Бұл бойынша қазір үлкен совещание жасадық. Мемлекеттік сараптамамен, жаңағы антикормен и жобалаушылармен бір экспертизадан отказ алдық. Қазіргі күні соны бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Техаудит жасауымыз керек, техаудитке конкурс жасадық. 30 күнде поездының корректировкасын жасайды. Октябрьдің аяғына экспертиза шығады. Бүгінде Шонжыдағы көпқабатты 30 тұрғын үйді жылыту мәселесі оң шешім таппай отыр. Бұл сұрақты тұрғындар тағы қаузады. Облыс әкімі өзі жауап берді. Қаншама адам этаж үйде тұрып отыр, көп адам. Енді біз қашанға дейін көмір тасып, отын тасып жүре береміз? Неге басқа жаққа табылған ақша, бөлінген ақша неге этаж үйлерге бөлінбейді? Оған кезінде 21 жылы толық ПСД жасалған. 21-не блочно-модульный котельный бойынша. Бірақ оны прокуратура шектеу болып тоқтап тастаған. Бүгінгі күнге ол сол деңгейде тұр. Бірақ бағана біз прокурордың орынбасарымен сөйлестік. Олар заңды жолын қазір қарастырып, бізге мүмкіндік берсе, біз ол ПСД-ні толық сатып алып, ары қарай құрылыста ақша бөлуге мүмкіндік болады.
Жаңадан поездыны бастасақ, ол бағанағы 174 миллионнан там екі есе бүгінгі бағамен өсіп кетеді. Сол себептен тиімді жолын табуымыз керек. Оған вроде прокуратурамен келісім бар. Айта кетсек, өңірге сапар барысында облыс әкімі Марат Сұлтанғазиев пен әрбір басқарма жауаптылары жергілікті азаматтарды жеке сұрақтарымен қабылдап, тиісті жауаптарын берді. Құрманжан Қасымжанұлы, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу арнасы.